Мен қазақ мектеп гимназиясының бірінші А сынып оқушысымын. Қанағат Нұрай. Қыс, Абай Құнанбаев. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау, танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік, аяз бен қар. Кәрі қыдан қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшырайтып, аяз бенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілксе, қар жауып мазаңдалды. Борандай бұрқ-сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көрік жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Жиде мен тон қабаттап киген малшы, бет қарауға шыдамай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы, титығы құруына аз-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларым, қор қылма итке малды. Соныға малды жайып күзетіңдер, ұйқы өлтірмес қайрат қыл босқа малды. Үй жегенше Қондыбай қанай жесін, қыр жібер мына антырған кәрі шалды.